Ертеде шал мен кемпір өмір сүріпті. Бір күні шал кемпірге маған бауырсақ пісіріп берші дейді. Апа бауырсақ пісіруге кіріседі. Ұнды алып еліктен өткізеді. Оны домалақтап илейді. Содан соң қазанға қуырады. Кемпір бауырсақ пісірді. Бауырсақты теріде алдыңға суытуға қояды. Бір кезде бауырсақ домалап кетеді. Сөйтіп қоянға кезігеді. Қоян, бауырсақ, мен сені жеймін дейді. Бауырсақ, жемеші, мен саған өрен айт берем дейді. Мен атамнан да қаштым, мен әжемден де қаштым, енді мен сенен де қашам. Бауырсақ одан әрі домалап қасқырға кездеседі. Қасқыр айтады: бауырсақ, мен сені жеймін дейді. Бауырсақ, мені жемеші, мен саған өрен айт берем дейді. Ападан да қаштым, атадан қаштым, қояндан да қаштым, енді сенен де қашамын. Содан бауырсақ қасқырдан домалап қаш кетеді. Сөйтіп аюға кезігеді. Аю бауырсаққа: мен сені жеймін дейді. Бауырсақ айтады: мені жемеші, мен саған өлең айт берейін. Ападан қаштым, атадан қаштым, қояндан қаштым, қасқырдан қаштым, енді сенен қашам. Сөйтіп бауырсақ домалап аюдан қаш кетеді. Сөйтіп түлкіге кезігеді. Түлкі айтады: мен сені жеймін дейді. Бауырсақ айтады: мені жемеші, мен саған ән айт берем. Түлкі қолқа басып, тұмсығыма тұрып, өлең айтшы дейді. Сөйтіп бауырсақ түлкіні тұмсығымға тұрып алады. Енді ән айтайын деп жатқанда түлкі жеп қояды. Сонымен ертегіміз аяқталады. Егер саған ертегі ұнаса, маған лайк басып кетші.